еститін мемлекет тұжырындамасын дамыту президент қасым жомарт тоқаевтың мәжіліс отырысында сөйлеген сөзінде отандық сарапшыларда да бір ауыздан үн қосуда мәселен еуразиялық мониторинг сараптамалық зерттеулі орталығының директоры әлібек тәжібаев халықтың бар талабын ынталандырып уақытылы әрекет ету үшін үкімет пен қоғам арасында әрдайым диалог болуы аса маңызды дейді себебі бұның астарында ел дамуының басты бағыты жатыр ключевые моменты которые я хотел отметить өзім жеке атап өтетін тұстар ол меритократияға күшті реформалауға есетін мемлекет тұжырымдамасын дамытуға қатты басындық беру себебі жаңа қазақстанның дамуының басты бағыты ол мемлекет пен қоғам арасындағы диалог яғни үкімет халық наразылығына құлақ асып оны түзетуге бағытталған жұмысты атқару тиіс